Армысыздар, қадырлы көрермен, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде күндізгі жаңалықтар студияда мен аяулым көл жүгіт. Қазір көретіндеріңіз. Түркиядағы жер сілкінісі салдарынан қаза тапқандар саны 6000-нан асты. Зардап шеккендерге қандай көмек көрсетілуде? Түркияның зілзала ошағына отандық құтқарушылардың екінші тобы аттанды. Мемлекет басшысы бауырлас елге тағы қандай көмек көрсетпек? Алматыда адам өліміне әкелген жол апатына қатысты қоғамдық көлік жүргізушісінің ісі сотқа жолданды. Түркия билігі зілзаладан зардап шеккендер бойынша әзірге мәлім ақпаратты жариялады. Соңғы санаққа сәйкес қаза болғандардың өзі 7108-ге, ал түрлі дене жарақатын алғандардың саны 41000-ға жуықтаған. Қазір қираған қалаларда 79000 құтқарушы жұмыс істеп жатыр. Уақытша пана есебінде зардап шеккен азаматтарға 70000-нан аса шатыр құрылыпты. Осы тұста айта кету керек, Түркия үкіметі қиын шақта қол ұшын созған әлем елдеріне алғысын білдіреді. Бүгінгі баспасөз отырысында әр аумақтағы апат ошағында 5309 шетелді құтқарушының бар екен айтылған еді. Олар сыртқы істер министрлігімен болған арнайы келіссөзге сәйкес жұмыс істейді. Тамам. Aferin Muhammed. Birazdan çıkartacaksın. Az kaldı. Kurban olurum ben sana. Табиғи апат тарихи қалпын жойған аумақтарға Түркия президенті арнайы барады. Алдын ала тараған ақпарға сүйенсек, Режеп Тайып Ердоған ең алдымен Қахраман Мараш қаласындағы жұмысты бақылайды. Кейіннен зілзаладан зардап шеккен Пазарджик пен Хатай провинциясының ахуалын көрмек. Бүгін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Түркия республикасының елшілігіне барып, бауырлас елдегі қайғылы жайтқа көңіл айтты. Қазақстаннан жан-жақты қолдау көрсетілетінін жеткізген президент бұған дейін ел үкіметіне жойқын жер сілкінісінен зардап шеккен аудандарға шұғыл көмек ретінде 1 миллион доллар бөлуді тапсырған еді. Одан бөлек бүгін Қазақстанның төтенше жағдайлар министрлігі Түркияның зілзала ошағына құтқарушылардың екінші тобы аттанғанын жеткізді. Эшелонда дәрігерлер мен кинологтар, құтқарушылардан құралған 60 адам бар. Қазақ халқы, түрік халқы, бауырлас халық сондықтан әрқашанда бірге боламыз. Бірге бұл қасіретті міндетті түрде еңсереміз. Біз бергеніміз. Самашылық тілеймін. Ал күні кеше Газиантеп қаласына аттанған құтқарушылар апат аумағында жедел іздестіру құтқару жұмыстарын бастап кеткендерін жеткізді. Олар зілзаладан ең ауыр зардап шеккен қалада қызмет атқарып жатыр. Бір тобымыз 30 адамдай бір нысанда, екінші тобымыз 10 адамда, 10 адам үш екінші нысанда ол құтқарушылармен бірге қосылып жұмыс істеп жатыр. Мына жерде бүкіл құтқарушы құралдар бар, билік келген волонтерлар тамақ жағында осы бүкіл ұйымдастыру жатыр. Қаланың әкімшілігі де осы орында бізбен бірге. Алматыда адам өліміне әкелген жол апатына қатысты қоғамдық көлік жүргізушісінің ісі сотқа жолданды. Бұл туралы полиция департаментінің баспасөз қызметі мәлімдеді. Еске салсақ, былтыр қарашаның 8-і Төле би мен Абылайхан көшелерінің қиылысында екі автобус соқтығысып, салдарынан бір азамат көз жұмып, 21 адам жапа шеккен еді. Жол апатына қатысы бар нөмірі 98-ші автобус жүргізушісі қамауға алынған. Ал Алматы Бішкек тас жолында 8 көлік соқтығысты. Оқыс оқиға кеше болған. Жол апаты кезінде бір машинаның алдыңғы бөлігі жапырылып қалған. Полиция дәл сол жеңіл көлікті басқарған 34 жастағы жүргізушінің оқиға орнында тіл тартпай кеткенін хабарлады. Одан бөлек Ұзынағаш ауылының ауруханасына зардап шеккен 3 адам жеткізілгені белгілі болды. Анықталғандай олардың бәрі ересек адамдар. Құзырлы орган өкілдері деректі қылмыстық іс ретінде тіркеді. Жантүршігерлік жол апаты Қостанай облысында да болды. 7 ақпан күні Қарабұлақ тас жолында екі машина қарама-қарсы соғылып, 3 адам көз жұмды. Жергілікті полиция таратқан хабарға сүйенсек, оқиға салдарынан 9 жасар егіз бала мен олардың 33 жастағы анасы қаза тапқан. Тәртіп сақшылары жол жүру ережелерін бұзу дерегі бойынша сотқа дейінгі тергеу жұмыстарын бастады.
Алматыда сергек камераларының арқасында жолдағы өлім жетім көлемі 40%-ға төмендеген. Бұл туралы цифрландыру басқармасының өкілдері мәлімдеді. Мамандардың сөзінше, соңғы 3 жылда көлік жүргізушілерінің жол жүру мәдениеті жақсарып, жол көлік оқиғасы 28%-ға. Апат салдарынан жараланатын адамдар саны 30%-ға қысқарған. Мәселен, 2019 жылы 161 адам жол апатынан көз жұмса, 2022-де бұл көрсеткіш 96-ға түскен. Вместе с тем указана интеллектуальная система. Сергек жүйесі жол қауіпсіздігін жақсартуға көмектесіп қана қоймайды. Оның көмегімен көліктердің саны, негізгі бағыттары, сапар ұзақтығы және экологияға әсері туралы көптеген деректі жинауға өңдеуге болады. Мысалы, жұмыс күндері 555 мыңға дейін көлік қозғалады, тәулігіне барлық көлік 16 миллион километр жол жүреді. Осы деректер арқылы болашақ маршруттарды болжауға, болашақ жол көлік қозғалысының моделін құруға болады. Ал өткен жылы сергек арқылы жалпы сомасы 8 миллиард теңгеге 1 миллионнан астам құқық бұзушылық тіркелген. Деректерге сәйкес жүйе күніне орта есеппен 3 мыңнан аса жол ережесін бұзу дерегін анықтайды екен. Солтүстіктегі Астрахан ауылының тұрғындары өздеріне тиесілі пайларын ала алмай отыр. Онымен қоса 400-ге жуық тұрғынның жері кепілге қойылғанын айтады. Бұл туралы кездейсоқ білген жұрт енді не істерін білмей әлек. Серіктестік директоры мен аудан әкімі мәселені қалай шешпек, өңірдегі тілшіміз біліп қайтты. Бұл Астрахан ауылы тұрғындарының жанайқайы. 400-ге жуық тұрғынның жері ешқандай келісімсіз кепілге қойылған. Мария Ульянованың отбасында 8 адамның пайы бар. 47 жастағы тұрғын жердің кепілге қойылған жақында ғана біліпті. Бірақ ешқандай құжатқа қол қоймағанын айтады. Нам говорят, без ЕЦП пайы не дадим. Электронды цифрлы қолтаңбасыз пайды бермейтіндерін айтады. Ол құжаттар үшін керек дейді. Бірақ қандай құжат екенін ешкім түсіндірмейді. Нәтижесінде біз жеріміздің кепілде екенін білдік. Біз келісімімізді бермедік. Бізді ауылда осы жердің үлесі ғана ұстап тұр. Ауыл тұрғындарына әр пай үшін тек 50 мың теңге төленеді. Олар бұл қаражатқа қанағатсыз екендерін айтады. 50 тысяч, конечно, меня не устраивает. Әрине, 50 мың өте аз. Көрші ауылдарда дәл осындай жер үшін 120 мың теңгеге дейін төлейді. Ал біз неге аз алып жатырмыз, білмеймін. Солтүстік Қазақстан облысында өткен жылы егін жақсы шығып, өнім сапасы жоғары болды. Ал бұл лайықсыз баға. Астрахан ауылының тұрғындарына тиесілі 7 мың гектар жер бар. Мәселеге жауапты серіктестік директоры жер кепілге қойылмаған айтып ақталды. Ал пайдың құнын жыл сайын көтереміз деп сендірді. Жылда көтеріп отырмыз. Біз 20 мыңнан бастағымыз. Біз міне қазір 7 жыл істеп отырмыз. Жылда 10 мыңнан, 5 мыңнан, 10 мыңнан көтеріп отырмыз. 50 мыңнан бердік. Бір пайға. Жанбасыз бір пайға. Бір өлірді 3 пайына беріп бар. 150 мыңнан алды. Ал аудан әкімі бұл мәселеден бейхабар болып шықты. Мәселені серіктестік директоры мен тұрғындар өздері шешуі керек дейді. Бұл сұрақтар туындаған жоқ. Міне жаңа туындап отыр енді. Оның барын тексеруге болады ғой. Заңды түгел тексерсін. Если есть споры какие-то, вот тоже разрешается в суде. Амалы таусылған тұрғындар мәселені сот жүзінде шешпек. Айта кетейік, Астрахан ауылы облыс орталығы Петропавл қаласынан 47 шақырым жерде орналасқан. Нұргүл Алина, Жылзыбек Ермұханов, Алматы телеарнасы, Солтүстік Қазақстан облысынан. Несиелеріңізді жапсаңыздар, үй аласыздар. Осындай желеумен Алматы әкімдігінің атын жамылып, тұрғындарды алдайтын айлакерлердің саны күрт артқан. Сондықтан қалалық коммуналдық инфрақұрылымды дамыту басқармасы дабыл қақты. Олардың құрығына түсіп қалмау үшін бірнеше жайтқа назар аудару қажет. Белгілі болғандай айласын асырмақ болғандар халыққа басындағы несиесін өтеген жағдайда мемлекеттік тұрғын үй қорынан пәтер беріледі деп алдайды. Жауапты басқарма егер осы тектес қоңыраулар түссе бірден тәртіп сақшыларына жүгінуді сұрайды. Біздің 225-14-37, 225-14-52, 225-14-57 деген телефондар арқылы хабарлассаңыздар болады. Осы басқарманың телефондары. Немесе мен кезегім келді ма, кезегім қаншасыншы деп білуге болады. Осы телефондар арқылы кезекте.кз деген сайт бар. Сол кезекте, сол сайттың өзіңіздің жеке номеріңіз иін дейді. Сол номеріңіз арқылы, номеріңізді теру арқылы өзіңіздің кезегіңіз, егер кезекте тұрған болсаңыз, өзіңіздің кезегіңізді көруге болады.
Мемлекеттік тұрғын үй қорынан үй алуға ешқандай несиелік тарих және банк қаржы ұйымдарындағы қарыз әсер етпейді деп отыр басқарма өкілдері. Егер кезек келіп, пәтер алып жатсаңыз ғана, мамандар тиісті құжаттарға қол қою үшін әлеуметтік қызмет үйіне шақырады. Тағы бір мәселе тұрғын үй заңына сәйкес баспана тез кезек тәртібімен беріледі. Қоңырау шалады, біз сол бойынша сіздің кезегіңіз әлі көріп береміз де, кезегіңіз әлі осындай, кезегіңіз бүгінгі күнге осылай, кезегіңіз келсе, біз өзіміз хабарласамыз, сізді келісім шартқа қол қоюға біз өзіміз шақырамыз деп түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Содан кейін Алматы қаласының тұрғындарынан сұрайтынымыз, осындай алаяқтардың несіне алдауына сеніп қалмаңыздар. Қоғамда радикалды идеологияға қарсы иммунитет қалыптастырудың маңызы зор. Халық арасындағы діни экстремизм мен терроризмнің алдын алу жолдарын қарастырған топ мүшелері осылай дейді. Өзекті тақырыпты ортаға салған бүгінгі жиынға қалалық әкімдікке қарасты дін істері жөніндегі басқармадан бөлек арнайы ақпараттық түсіндіру тобының мамандары қатысты. Былтыр аталған тақырып аясында 400-ге тарта іс-шара атқарылса, биылғы жұмыс көлемі айтарлықтай артады дейді басқарма басшысы. Біздің шараларымыздың нәтижесі аяғына дейін жету үшін тиісті осы ұлттық қауіпсіздік комитетінің академияның мамандарын және терроризмге қарсы ұйымдарының барлық мамандарын біз жинап, осы ақпараттық талдау тобының мүшелеріне тиісті қазір семинар өткізіп жатырмыз. Негізінде бұл ақпараттық тобының енді мүшелері әр саладағы мамандар арасында филологтар, тарихшылар бар. Осы діни экстремизм мәселесін жақсы зерттеген мамандарымыз бар. Елімізде екі қолға бір күрек таппай жүрген 12 мың жасқа қолдау көрсетіледі. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі жұмыссыздарға арналған жаңа пилоттық жобаны іске қоспақшы. Бастама бойынша келер аптадан бастап 23 пен 35 жас аралығындағы азаматтарға нөмірлеріне хабарлама жіберіледі. Келген СМС-те жұмыс іздеу, тегін оқудан өту мен жұмысқа орналасу мүмкіндіктері көрсетілген. Қолдау шарасы еңбекке жарамды азаматтардың 8 санаты бойынша берілмек. Азаматтарымыздың санаттарын жинақтап алдық. Оның ішінде ол жұмыссыз жүрген азаматтарымыз, көпбалалы отбасылардағы азаматтарымыз, жастардың ішіндегі айыс болатын азаматтарымыз бар, алтын алқа күміс алқа алатын азаматтарымыз бар. Министрлік жұмыссыз жастарды қолдауға бағытталған тағы да бір жобаны қолға алмақшы. Істің көзін тауып, кәсіп ашуға ниетті 21-ден 35 жасқа дейінгі жастарға қайтарымсыз грант беріледі. Қаржы 5 миллион теңгеге дейін 2,5% мөлшерлемемен 5 жылға үлестіріледі. Азаматтарға қойылар жалғыз талап, кәсіпкер ретіндегі тіркеуі 3 жылдан аспауы қажет. Өтінімдер бизнес еңбек нүкте кезет порталында 20 ақпаннан бастап қабылданады. Алғашқы кезеңде республика бойынша 2,5 мың грант беру жоспарлануда, бастама бойынша жалпы саны 9 мың грант беріледі. Бұл ретте үміткердің соңғы 3 жыл ішінде алған бастау бизнес жобасы шеңберінде кәсіпкерлік негіздері бойынша курсты аяқтағаны туралы сертификаты болуы тиіс. Азаматтарға мәжіліс депутаттығына өзін-өзі ұсыну мүмкіндігі беріліп отырғаны сайлау науқанын қыздыра түспек. Ал қатысатын партиялардың көбейгені саяси реформаның оң нәтиже беріп жатқанын көрсетеді. Осылай деген қоғам қайраткерлері жұрттаудағы 19 наурыз өтетін парламент мәжілісі мен мәслихат депутаттарын сайлау науқанына қатысуға шақырды. Бұрын 7% болса, енді 5% мөлшерінде партиялардың өту мүмкіндігі беріліп отырғандығы. Және де барлық үміткерге барлығына қарсымын деген арнайы пункттың кіргізілуі, менің ойымша, біздің сайлаушыларға деген кеңінен мүмкіндік ашылып отыр, өз қалауын білдіруге. Ал қайраткер Қазыбек Шай халық алдағы сайлауға белсенді қатыспаса жүйе өзгермейді, жаңа Қазақстан болмайды деп санайды. Ол мажоритарлық сайлау жүйесі енгізілгеннен кейін саяси партияларға тәуелсіз жеке тұлғалар мен жаңа саясаткерлердің келуіне жол ашылады дейді. Кейбір халықтар ойлайды, өзгерістер өте тез келу керек. Ол мүмкін емес. Өйткені адамның әдеті де қалыптасқан, саяси әдеттері де қалыптасқан. Саяси традициялар қалыптасқан, оны өзгерту үшін кішкене уақыт керек. Бірақ оны жансамасақ, біз ертеңде сондай қиын жағдайда боламыз. Әзірге келіп түскен ақпар легі осы, толығырақ кешкі сағат 19:00-де қорытынды жаңалықтардан көріңіздер.